саяхаттарыңыздың бір демеушісі кім өзі? Мысалы мен биыл 13 елде болдым. Бағдарлама шығып кеткенше 14 елде болатын шығармын, жарайды. 14 елдің біреуіне бір теңге ақшам кеткен жоқ, мысалы. Біреуіне бір теңге ақшам кеткен жоқ. Қалай қол жеткіздіңіз бұған? Тағы да жеке бренд, яғни саған деген образ. Біріншіден менің оның алдындағы саяхаттарда жасаған контентім, жаңа сторис репортаж дейміз ғой, Эфиопиядан жасаған контентім, білмеймін, Дубайдан, білмеймін, Руандадан, Жапониядан жасаған контент менің 185 мың адам ішінде, енді 186 мың адам ішінде бизнесмендер де қалталы азаматтар да оқиды ғой, тәнті болған кезде, контенттің сапасына тәнті болған кезде, осы мен ақ сіздің қасыңызда жүрейінші, осы просто каспи голыңызды қалдырып кетіңіз, мен қасыңызда жүремін, ақшаның бәрі менен, қажет болса даже артық төлеймін, сіздің қасыңызда жүріп көргім келеді, осы қалай түсіресіз контентті. Екіншіден ол бағана керексіз білімнің пайдасы енді тиіп жатыр. Мысалы мен ойлаймын, жен саған білесің ғой, тағам ғой, асханалар дейсіз, ол кісінің даже инстаграм жоқ, қызықпайды әлеуметтік желі. Ол кісімен өзіміз төрт елде бірге болдық, солтүстік Кипр, Черногория, Албания, Жапония, міне соңғы сапарымыздың алдында. Сонда ол кісімен маған не үшін қызығады емес, мен неге жүрмін, мен ол кісіге дым пайдам жоқ қой, шығыннан басқа не оны жарнамалай алмаймын, жарнамалайын десін де. Шамасы менің түрлі саладағы көзқарасым қызық шығар деп ойлаймын. Мысалы сол Бақтияр мырза мен австрия лихтенштейнде болса, Руслан Берденов пен Сырымбек мен америкада, білмеймін, осы соңғы мысалы осы 14 елде болған кезде менімен бірге баратын адамдарға, бизнесмендерге менің сол бизнес, өмір, ислам, білмеймін, Украина, білмеймін, қандай сұрақ болсын менің көзқарасым қызық шығар деп ойлаймын. Әйтпесе адам не үшін маған ақшасын төлейді? Өйткені мен оларға жарнама істеп жатқан жоқпын.